Алғанның үстіне ала түссем деді, жегеннің үстіне жей түссем деді. Шардиған қарындарының астында жастар бар екенін көрмейді. Сая гүлдей қызымын бірлеспектің, бас кессе де айтамын, тілгеспеккім. Әкемнің қызы болып туғанменен, халқымның қызы болып күн кешпекпін. Біз бәріміз батырмыз. Біз күнде батырлық жасаймыз. Ол үлкен болуы да мүмкін, кіші болуы да мүмкін. Осындай билік жүйесі бар елде өмір сүрудің өзі батырлық. Сетімен жолы жоқ ауылдарды айтам. Суы жоқ ауылдарды айтам. Жаныңды шүперекке түйіп отыратын жолдарды айтам. Ашызары билікке жетпейтін аналарды айтам. Сет іздеп пойыз жолдарды паналап жүрген балаларды айтам. Түйені түгіменен жұтатын ағаларды айтам. Сағат сайын емес, секунд сайын өсетін бағаларды айтам. Айта берсең, себеп көп. Өзіме көңілім толмайды. Билікке, еліме көңілім толмайды. 21-ші ғасырдамыз, бірақ әлі де тас қараңғымыз. Кредит алып, пирамидаға бір алданамыз. Айласын асырған саясаткерге екі алданамыз. Өз құқығымызды таптап, өртеп, жерге көміп тастаса да, үнсіз отыра береміз. Олардікі дұрыс, олардікі шын, олар пәк. Шын да солай ма? Өтірікшіні жек көрем. Өтірікші өзің ғана емес, халықты ғана емес, өзін де алдайды. Және ол өзін ақылды көрсеткісі келеді, бірақ ол нағыз ақымақ. Сол үшін жек көрем. Президент болсам, бірінші жүйені өзгертер едім. Тек білімділер мен тәжірибелілер ғана өсетін жағдай жасайтын едім. Мен басқаратын мемлекеттің басты ұраны қоғам алдындағы ашықтық, халық алдындағы есеп және барлығы теңдей құқылы болатын еді. Полицейлері халқын қорламайтын, қорғайтын, дәрігерлері халқын өлтірмейтін, өсіретін, билігі халқын алдамайтын, халқы билігі үшін емес, билігі халқы үшін қызмет ететін мемлекет жасар едім. Қазақ айтады ғой, қатын бастаған көш оңбайды деп. Ежелден қазақ халқы әйелді ел анасы ретінде емес, отанасы ретінде көрген. Бірақ қазір заман басқа. Жынысына емес, жұмысына қарайтын заман. Сондықтан егер ол білімді болса, білікті болса, халқын соңынан ерте алатын болса, неге басқармасқа? Бірақ ол сіз ойлаған ханым емес. Сайлауға түрлі ойлар бар. Халық қазір сайлау десе, бір ізді пікірде емес. Біреу байкот жариялайық дейді, біреу барып дауыс берейік дейді, біреуі мүлдем әділетсіз деп санайды. Ал менің ойымша әділетсіз, және мен сайлауға бармаймын, байкот жариялаймын. Мен берген дауысымның өзі қайда кететінін білмеймін, сондықтан барғаннан пайда жоқ. Жастар ақылды, жастар бәрін білет. Бірақ өзім жас болғаннан кейін жастар туралы айтқаным ыңғайсыздау шығар, оны кәрілерден сұрау керек деп ойлаймын. Үлкендер қатты қателесті. Үлкендер ақшаның соңынан кетті. Үлкендер алғанның үстіне ала түссем деді, жегеннің үстіне жей түссем деді. Шардиған қарындарының астында жастар бар екенін көрмейді. Елдің ертеңін емес, ұрпағының ертеңін ойлап кетті. Дүниенің түбіне жетем деп, елдің түбіне жетуі де мүмкін. Үлкендер солай. Күлкің келеді. Қазақстанда жемқорлықты жеңу мүмкін емес. Ол біздің салт дәстүрімізге, әдет ғұрпымызға, тіпті генетикалық кодымызға сіңіп бара жатыр. Үкімет ақылды, үкімет бәрін біледі. Олар менің айтқаным не қылсын? Тыңдаусыз қалар сөзімді жетім еткім келмейді. Осы уақытқа дейін халқын тыңдаған үкіметті көрмеппін. Халыққа отырсаң опақ, тұрсаң сопақ болатын заман өтті. Өзгеретін кез келді, бірақ өзгені өзгерту үшін әуелі өзіміз өзгерейік. Ой санамызды, мәдениетімізбен талабымызды өзгертейік.
Bilim kuvayık, müsek kumayık. Biz bәсекеге қабілетті, сұранысқа ие, интеллигентті ұлт болуымыз керек біз. Бізге регресс емес, прогресс керек. Арандатушы ол арандатушы да, арандап қалушы да өзіміз біз. Біздің түбімізге шолақ белсенділік, атақ құмарлық, байлық құмарлық, билік құмарлық жетеді. Егер осылардың біреуіне ұмтылсаңыз, сіз байқаусызда арандатып, не арандап қалуыңыз мүмкін. Бірақ халық арандатушы емес. Мен айтқан дүниелерге ұмтылған адамдардың қаруы. Олар халықтың мұңзарын пайдаланып отыр. Егер билік ақылды болса, халықтың мұңзарын түсініп жағдайын жасаса, арандатушылардың алдын орап кетеді. Әділдік үшін қазір әділ адам қалды ма? Бірінші сол. Әділдік бар ма? Әділдік ол жаратушы ғана қазір. Ол жаратушы сені жаратты, демек мен өзімнің жүрегімнің артынан ередім. Жанболат Мамай, Жарылқап Қалыбай және күйеуім Думан Смақовты көргім. Сіздерге де рахмет. Осындай пікірді ашық айтатын бағдарламаларыңыз дами берсін. Бәріміз ашық пікірде болайық, біз бірге күштіміз.